Алматыда философия, саясаттану және дінтану институтында адам болашағы мәселелер, гипотезалар, идеялар атты халықаралық ғылыми конференция өтті. Бұл алқалы жиын бүкіл әлемдік философия күніне орай ұйымдастырылған. Жалпы философия ақиқат пен игілікті іздеуді мақсат етеді. Алдағы уақытта адамзатқа әсер ететін сын-қатерлерге болжам жасайды. Адам болашағына қатысты өткен жиында рухани жетілудің стратегиясы мен құндылықтардың сақталу жайы сөз болды. Жастардың нағыз білікті мамандар болып, еліміздің өркениетті алдыңғы қатарлы 30 елдің қатарына қосылу үшін біз ең терең-терең мына ғылыми дүниетанымдық мәселелерді талқылап, соның болашағын анықтап алуымыз керек. Міне сондықтан бүгін мына қоғамдық гуманитарлық ғылымдардан көптеген мамандар келіп, философия, саясаттану, дінтану ісінде үлкен талқылаулар өткізіп жатырмыз.